армысыз қымбатты көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қырымен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз «Қызы бар үйдің, бізі бар» деп аталады, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ақын Роза Төлегенқызы және Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университеті жаратылыстану кафедрасының аға оқытушысы, педагогика ғылымының магистрі Жемісжан Сәттібекқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Хабарымызды бастамас бұрын кезекті бейнесюжетке берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Женге мен қайынсыңлы арасындағы сыйластықтың қыз тәрбиесіне ықпалы ерекше. Тіптен ес біліп етек жабу процесін женгелердің аялы алақанымен атқарған кезеңде бетімен кетіп шідер бұзған қыз болмаған. Қайынсыңлы мен женге арасындағы сыйластық ең алдымен күлімгөз, ерке қыз, айнамгөз деп ат қоюдан басталады. Қазір ат тергеудің жұрнағы да жоқ. Бір қарағанда атын атағанда тұрған не бар? Бастысы сыйластық емес пе деуімізге болады. Бірақ женеше мен айнамгөз деудің сұлулығы мен жылуы қайда кетті? Еркежан, сен енді үлкен қыз болдың, бой жеттің. Болашақ келін, ана атанасың. Бір үйдің ошағының иесі боласың. Үлкендердің алдында орынсыз сөйлеп, орынсыз күлуге болмайды. Ана ақылшы болғанда женге жақын тұтар сырласын айнала білген. Анасына айтуға қаймығатын ішкі сырын женгемен бөлісіп, ақыл кеңесіне құлақ асқан қыздың қателіктен қашық болуы заңдылық. Жанашыр женге қайынсыңлысына өз сіңлісіндей қамқор болып бауырына басқан. Арадағы сыйластықтан әулет абыройының асқақтығы көрінген. Женгенің парасатымен оңды солын айырған қайынсыңлы жат босағаны аттап барған жерінде тәрбиесімен таңдай қақтырған. Ардақ тағайын, сыралғы хабары тікелей эфирде жұмыс жасап жатыр. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін қосулы отыр. Бүгінгі біздің тақырымыз «Қызы бар үйдің, бізі бар» деп аталады. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Ал енді сюжеттен көріп алдық, иә? Расымен де женге мен қайынсіңлінің арасында бұрындары кәдімгідей бір сыйластық, иә, бір құрмет, сондай мейірімділік болатын. Қазіргі кезде осындай нәрселерді көре алмаймыз өкінішке орай. Жалпы, Роза апай, айтыңызшы, ақ көңіл, кең жүректі, үлкен кішіге қайырымды, мінезі жібектей, нәзік жанды жеңгелеріміз қайда қазіргі уақытта? Міне енді қызы бар үйдің, бізі бар деп айтады ғой. Мына қазіргі жастар бір-бірімен жүріп жүрген кезде, үйленуге шешім қабылдағаннан кейін сол үйдің қанша бала бар, жаңағы қайын сіңілісі бар ма, қайын апасы бар ма, қайынысы бар ма, қайнағасы бар ма, соны біліп, соған төзетіндей болып бару керек. Ол үшін сол үйден көрген тәрбие, тәрбиені жаңағы мінекей жеңгесі беріп жатыр, сен ертең ер жетесің деп. Сол сияқатты бұл босағадан көру керек тәрбиені, үйден көру керек. Жаңағы өзінің жеңгесіне сондай тәрбие көрген, ертеңгі күні барған жеріне де, жаңа қайын сіңілісіне де осы тәрбиесін көрсетеді деп ойлаймын өзім. Енді бұрынғы кезде өзімнің анам мысалы, әкем екі ағайынды жігіт болды, анам өзінің қайнысын, қайнысы болғанда бір үш жас қана кіші, тетелеу қайнысы, соны мырза жігіт деп ат қойған. Тіпті атын атамаған дейсіз. Атын атамаған. Тіпті енді ол туғаны ғой, тумағанында ат қойып атамай жатады. Тіпті атын атамайтын ешқайсысының да. Ең құрғанда, әй ол деп қоятын мысалы. Немесе, әй қыз, қыз деп сөйтіп айтатын ғой. Аттарын өмір атамайтын. Сол сияқты ат қойса, сонда бір сыйластық бола ма? Біздің енді кезімізде ондай болған жоқ. Менің анамның кезінде болды. Ал менің кезімде болған жоқ. Мүмкін тәрбиелік мәннің өзі сонда шығар. Соны барғанда, енесі көрсе, соны үйретсе, жаңаға ат қой мына қайын сіңіліңе. Ол енді біздің жақта жоқ болған мен оң түстікте бар бұл сал негізінде. Роза апай, түсіндік, рахмет сізге. Жемісжан ханым, айтыңызшы, жалпы осы барлық мәселе, қазіргі женге мен қайын сіңілінің арасындағы бір кикілжіңнің барлығы осы бір атқа келіп тіреліп тұр ма? Сіздің ойыңызша қалай? Әрине, қазіргі кезде
жаңаша өмір салты деп айтамыз. Жас келін, әулетке келін болып түскен кезде қайын сіңлісіне ат қою деген қазір жоқ ондай. Және жас келін өзін жеңеше деп айтқанда да қаламайды. Мысалға, жағы қайын сіңлісіне сырғалым, айнам, немесе күлім көз, ақылдым, немесе аяулым деп ат қойса, қандай өте жарасымды мән мағынасы болар еді, иә. Ал қайын сіңлісі сызылып, жеңгесіне жеңеше деп жүрек жарды жаңағы жылы лебізін білдіріп тұрса, қандай сыйласындық болар еді. Мен ойлаймын, жаңағы жеңге мен қайын сіңлінің арасындағы алтын көпір осыдан бастала ма деп ойлаймын. Енді осы алтын көпірімізді жасайтын қазіргі кезде ол аналарымыз, алтын құрсақты аналарымыз. Егер жаңа түскен келінді қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген жаңағы ұстаныммен тәрбиелеп, өзіне жақын тұтып қызындай көрсе, онда жаңағы сол үйдің бойжеткен қызы, оң жақта отырған қызы, ол да сондай көзқараспен жеңгесіне қарайды деп ойлаймын. Ал керісінше, өкінішке орай, қазір біздің өмірімізде кездесіп жатады. Жаңадан босағаны имене аттаған жас келінге кірпідей жиырылып, жаңағы өзінің ерке тотай, шолжаң түске дейін ұйықтайтын, ішкен алдында ішпеген артында қызын, соны жеңге мен екеуінің ортасында бір қабырға сияқты бір кедергі қойып қоятын аналарымызда бар өкінішке орай. Рахмет, Жемшан апай, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Сіздерге барлық амандық тілеймін. Мына жаңа бұрындар анамыздар қайындарына, мысалы соқым қайындарына кімдеріне еркем да басқалар атын айтпайды. Қазір айтылмайды. Негізі жеңге емес қайынға тәрбие береді, ананың өзі туған ана қыз тәрбие береді. Барған жерім дұрыстап қайнағаларым жина деп жеңге тәрбие бере алмайды, ана береді туған ана. Өзіңізді таныстыра өтіңіз, көрермен. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Көрерменіміз жаңағы қыздың анасы тәрбиелеу керек деп жатыр, иә? Жалпы сонда бізде қазір аналардың тәрбиесі осал болып тұр ма? Жоқ, енді дұрыс қой, ана тәрбиелеу керек дейді. Сол қыз үйден көргенін жасайды ғой. Сондықтан сол ана жаңағы түскен келінді де тәрбиелеу керек. Келін сонда ана қыз жаңағы үйдегі көргенін жасайды. Біздегі енді кемшілік анадан деп айта алмаймын. Енді мына өмірдің бағыты болып тұр. Мүмкін қазір қыздарымызды бір еркелеткеннен де болар деп ойламайсыздар ма? Жоқ, ол еркелікте емес. Еркеліктен де емес ол. Енді мысалы бір әулетке, бір үлкен әулетке келін болып түскен қыздарына өзінің анасы айтып жатады. Бұл менің жалғыз қызым. Мен еркелетіп өсірдім, я оқыттым, тоқыттым деп айтады. Дұрыс қараңыздар деген сияқты да әңгіме айтылып жүр ғой қазіргі уақытта. Жемшан апай, сіздің ойыңыз қандай? Онысы қате енді. Енді негізі жаңағы көрерменнің қойған сұрағы өте орынды. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің дейді. Тәрбиенің басы әрине тал бесіктен басталады. Тал бесікті тербететін анамыз біздің. Сол анамыз ұзатылып баратқан қызына жалпы бойжеткен кезде барған жұртың да қадірлі бол, барған жұртың да сыйла, немесе сол үйдің әдет дәстүрі болады, соны сақтан деп маған артық әңгімеңді айтпа, сол барған жерінде судай батып, тастай сіңіп кет деп айтып атса, ол жаңағы бойжеткен қыздың үнемі жадында жүреді деп ойлаймын. Әрине жаңағы келген жұртындағы жеңгесі, енді үйдегі жеңгесі тәрбие береді, анасы тәрбие береді, соны жүк қылып алып келген қыз жат жұрттың босағасын аттаған кезде бірден жаңағы өзінің көрегендігін көрсетеді деп ойлаймын. Енді бүгінгі тақырыбымыз жалпы жеңге мен қайын сіңілі болып отыр, иә? Жалпы көп жағдайда
жаңағы осындай кикілжіңнің тууы бір жақтан болмайды. Міндетті түрде таяқтың екі ұшы бар дейміз, иә? Жаңағы бірі жеңгелерді кінәлап жатса, бірі жаңа қайынсіңлінің жаңағы шектен шығып жатқанын айтып жатады, иә? Енді айтыңыздаршы, жалпы осы екеуінің арасындағы қазір кикілжің көбейіп кетті, иә? Не себепті деп ойлайсыздар? Енді мен ойлаймын, негізінде жеңге мен қайынсіңіл деген сырлас болу керек қой. Тату болу керек. Тату болу керек, ес. Сырын мысалы жеңгесіне айтып отыру керек, сонда өмірден де қателеспейді деп ойлаймын. Енді Роза апай, ал тату болмаған жағдайда не істеуіміз керек? Енді тату болмауы, бұл енді көп түсініспеушілік болып тұр ғой. Түсініспеушілік бұл орта, өмір мына, қазіргі мына сым заман дейді ғой. Бәріміне сабақтың өзін мысалы онлайн арқылы оқып жатыр, жұмыстың өзі де солай болып жатыр. Соның да бір кедергісі бар ма дейсің өмірге. Енді Роза апай дұрыс айтып отырсыз ғой. Бірақ енді жаңағыдай айтыңыздаршы, мүмкін жеңге өзінің орнын білмегендіктен бе, жоқ әлде қайынсіңілі расымен де шектен шығып келінді жаңағы сен міндеттісің барлығын жасауға деген сияқты көзқарастан осы мәселе туындап отыр. Дұрыс айтасың, елдің бәрі бірдей емес қой. Біреу былай қабылдайды, біреу былай қабылдайды. Мысалы түскен келін ол үйінен көріп келсе де көрсете алмауы мүмкін. Өйткені мына орта басқа. Оны күң сияқты қабылдауы мүмкін. Менсінбеуі мүмкін. Ондай да болады. Өмірде қателіктер бәрі болып жатады. Немесе анау үйінен іштеңе көрмей келген қызды үйретем десең, оны үйрете алмайсың ба деп ойлаймын мен. Соны үйретуге тырысат келген жері мысалы. Ең құрғанда сол тәрбиеге көніп кетсе өз білмесе де. Тәрбиеге көнсе ол да жақсы деп ойлаймын. Кім біледі, өмірде бәрі болады ғой. Демек, сіздің айтуыңызша, жеңгелер барлық сол үйдің салт-дәстүріне, сол үйдің қағидаларына, барлығына көну керек дейсіз ғой, үйрену керек дейсіз. Үйрену керек, сіңісті болу керек. Тәрбие әрқалай ғой. Ол үйде тәрбие басқа да, мұны үйде тәрбие басқа. Оның ана үйді көргені мұны үйде жоқ қой. Ал енді Жемшан апай, айтыңызшы, беттен алып төстен шауып тұрған қайын апа, қайын сіңілі деп жатамыз. Осындайлар болғанда не істеуіміз керек біз? Енді өмірде ондай жағдайларда жиі кездеседі өкінішке орай. Ондай жағдайда жаңағы келін сәл сабырын сақтап. Енді ол да адам ғой, енді қашан ол сабырлы болады мысалы. Мүмкін сол үйдегі мысалы анасы қыздарына үйрету керек шығар. Иә, мысалы ол да біздің туысымыз. Иә, мысалы. Әрине. Ондай күнде мен ойлаймын, жаңаға алып келген жолдасы бар емес бе өзінің. Жолдасы қорғау керек. Қандай күнде де. Роза апай, қазір бұған ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіз бар екен. Тыңдап алайық, ол кісінің ойы қандай екен. Саламатсыз ба? Мен жайық апай ғой. Мен ой қосайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Аға, мұны келіннің сол үйге жаңадан келгеннен кейін ол Бауыржан момышұлы айтқан ғой. Біздің ең батыр қыз жан өзге үйге барады да сол үйдің бүткіл көм мінезіне сол үйдің болмысына көнді кет. Сондықтан жаңадан келген келінді ене шақырып танысқан кезінде айту керек, балам сен менің балам деп келген екенсің, бірақ та өмір болғаннан кейін тек қана сүйісу емес, түрлі жағдай болады, соның бәріне көнесің ба? Қайын сіңліңе, қайын әпкеңе, мына мен барлығымыздың әрқайсымыздың мінезімізге шыдайсың ба? Сондай сен отбасындағы жақсылықты жаманшылықтың бәріне көнбей кеттің ба деген сияқты. Ағыне қызбен келінмен қыздың арасындағы оқиғаға ол менің ойымша қыз ана келін келмей тұрғанда ағасы екеуі бауыры екеуі інісі ма сол екеуі бір бірімен үйде ойнап қалжыңдасып жүрді ғой. Ал ол ана келін келген кейін оны ағасы әйеліне қарайды да қарындасына ағасын ғой аударып қалады. Демек бұл жерде бір қызғаныш сезімі болады дейсіз ғой. Қызғаныш да болады қызғанышта. Ана күнделікті өмірде өзінің жекеменшік ағасы болып жүрген енді бір ақ күннің ішінде басқа қызға көңіл аударып қалады. Сондай жағдайда жаңағы күнден тіршілік үйде ыдыс жуу тамақ жасау ана анау жасады мен кеше жуғам бүгін мен тағы жудым ол ана жақта отыр деген сияқты ұсақ түйекті әңгіменің бәрі және ірі бір проблемаға айналып кетуі мүмкін.
бұл жерде сонда кекіршім туған кезде енесі шақырып балаларым отырыңдар, мен байқам жүрім сендер осындай болып жатыр араларында, бірақ үйтуге болмайды деп келінің жағына қызым өзінікі баласы өзінікі ғой енді, бірақ та қызымен баласына жеті айтып қойып бір, әй мен отырғыз түсінгесен түсінгізде беттен алып дөзден шаққанда. Дариға апай, демек ене ақылды болу керек қой бұл жерде. Келінді жақта сөйлеу керек, өйткен келін ол жаңадан келген өзге үйден келген қыз қой үйренісе алмай жатқан. Оға келінге бәрі жабылуға болмайды. Оны бәрі бірігіп, көзі соқыр боп, құлағы керен боп, келінді қайтсем өз үйімнің адамы қылам деп, сондай тәрбие жасау керек келінге. Сонда ғана ол келін болады. Әйтпесе ол келін сот күсімен күнде мамасына. Айтып қой көрі келгенде, үйіне сотты мен қайты-қайты айтпайсын мамаға деп. Рахмет. Келін қыз балы көрек, алтын келін қыз. Рахмет, Дариға апай. Демек, енелер ақылды болу керек дейсіз ғой? Енелер ақылды болу керек, жаман шылғын көрмеу көрек, айтпау көрек, үндемеу көрек. Өзі істеп көрсету көрек. Сонда, соны біле, ененің қабағынан қалмығып тұру көрек келіндегі. Сонды дәрежеде өзі ұстау көрек. Рахмет, хабарласып. Сонда әңгімайдасын болса, онда ол семья жақсы болмайды. Қату болмайды. Рахмет, алғыс білдіреміз сізге хабарласқаныңызға. Ардақ тағайын, бүгінгі біздің тақырымымыз қызы бар үйдің бізі бар деп аталады. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Енді Дариға апайымыз айтып жатыр ғой, расымен де бір қазіргі кезде енелердің тәрбиесі жаңағы осал болып кеткен жоқ па, қалай ойлайсыздар? Мүмкін жаңағы келінді алған күннен бастап барлығын түсіндіру керек шығар. Тіпті жаңағы өзінің қыздарына да жаңағы ұлдарына айту керек шығар. Бұл келін енді біздің үйдің адамы. Жаңағы бізге қалай қарайсыңдар, оған да солай қараңдар деген сияқты бір жақын тарту керек пе, қалай ойлайсыздар? Енді қызы бар үйдің бізі бар деп бекер айтылмайды ғой, біз деген қандай нәрсе екенін білесіңдер ғой енді. Қай жерден болса да кіреді деген сияқты, сөз болмай тұрмайды қандай үйде де. Сондықтан да енді ене түсіндіру керек, түсіндіру керек. Мысалы, мынау қыз жат жұрттық, бұл бала қонақ, сен осы үйдің адамысың, мынаның бәрі сенікі, осы дүниеңе ие бол қарағым. Расымен де жаңағы сол үйдің енесінен кейінгі екінші анасы келін ғой. Ие, осы үйдің берекесі де, осы үйдің дастарқаны да сенікі, өзіңнің жаңағы қабағын шытпай, менің ағайын туысым бар, қандай болса да жаңағы сөгеді солай ғой, сөгіп кетеді, енді жылы қабағың менен қарағым бір шәуігім шайың мен қарсы алып шығарып сал. Осы үйді келген кісі бұл үйді мәңгіл қалатын кісі ме қой, қонақ қой деп енді түсіндіріп айтып, қайының да жаңағы ертең біреудің қызын алады, сол келін түскенде сен тәрбиелесің, менен кейінгі сенсің, осы үйге берекені бірліктің үзетін. Бір ауыз сөзбен айтқанда жақын тартуымыз керек қой, келінді бір жау санамай, жаңағы сол үйдің бір бөтен үйдің қызы ретінде санамай сол үй. Мысалы, үйде анамыз қалай тәрбиелейді? Негізінде солай ғой енді. Жат жұрттық. Негізінде солай ғой. Мысалы, менен кейінгі шаңырағымның иесі келінім. Қызым емес қой, ол қыз жат жұрттық, кітапты келсе де қыз емес. Қандай күнде де қыз ол үйге, ешкім емес. Енді аналарымыз осылай тәрбиелеп жібереді бізді. Бұл үй сенің үйің емес. Сен тұрмысқа шыққаннан кейін өзіңнің үйіңе барасың деп. Енді анасы естіп жіберіп тұрса, келін боп түскен әулет жаңағы оны қабылдамай тұрса, келін не істеу керек? Бұл жерде ененің рөлі өте үлкен. Жаңағы үйдің енесі өзі де сол сатыдан өткен өмірлік тәжірибесі бар, тәжірибе жиған үлкен дарабоз ана деп айтсақ болады енеміз, енені. Сол өмірлік тәжірибесін пайдалана отырып жаңағы үлкен қыздарына, кіші жаңағы қыздарына бәріне ақыл қосу керек деп ойлаймын. Өйткені жаңағы айтушысы ақылды болса, тыңдаушысы дана болады деген сөз бар. Айтушы енеміз ақылды болса, оны тыңдап отырған бүгінгі бала келін, бүгінгі ана келін, ертең дана келін болмасына кім кепіл? Енді айтыңыздаршы, мысалы қайынсіңілі ене деп жатырмыз. Мүмкін қазіргі жеңгелер, жаңағы қазіргі келіндер
өз орнын білмейтін шығар мүмкін. Үлкенге қалай сөйлеу керек екен, кішіні қалай сыйлау керек екен, жаңа қайнаға, я, қайнапа дегенге қалай сөйлеу екен мүмкін білмейтін шығар. Сол себепті осындай бір кекілжіңдер пайда болды ма? Енді жаңағы айтып отырмыз ғой, жарты жұртқа келіп, босаған емен аттап, ол үйдің жаңағы шаруасының қалай екенін, ас үйдегі қай дүние қай жерде тұрғанын әрине жас келін біле бермейді. Жемшан апа, сөзіңіз аузыңызда. Бізге Қостанайдан хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсіз мен, қайырлы кеш жетісу арнасы бар. Жетісу арнасы, жетісу жетісуға. Мен сіздердің осы жетісу арнасының тұрақты көрермені Қостанай облысы, Киелі Қатторғай жерінен хабарласып отырмын. Осы мұсым рухани көсемі Ахмет Байтұрсыптың ұрпағы сіздерге хабарласып тұр, сол елде жалынды сәлем жолдаймын. Және де есімім Бірсана болады, мынау қызы бар үйдің деп тақырып қойған екенсіздер, осы сұрағын бағдарламасын үнемі көремін, бірақ көбіне түсе алмайтын едім осы линияларыңызға. Енді мынау өз ойымды айттым деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мынау апа осы қызды қырық үйден тыйым дейді ғой, қызды қырық үйден тыйым дегенде көп нәрседен қызды тыйып тастайды да. Мысалы менің өзім анам, қазір мысалы бір баланың анасымын енді қазіргі таңда, қызды қырық үйден тыйып тастағанын тыйып тастайды да. Мысалы менің өзім анам тыйып тастады, себебі жаңағы мысалы өзінің құрдастарын, мысалы құрдастарын вечеринка мысалға барады ғой, сондай дискотека дегендерге мен өзім анам жіберген жоқ. Ал қазір мысалға мен ештеңені көрмедім, ештеңені білмедім да. Тұрмысқа шықтыңыз? Екінші тұрмыс, үшінші рет тұрмысқа шықтым. Жаңағы мен адам, ер адамды танып, жаңағы жігіттермен жүреді қыздар, ал менде ондай болған жоқ, себебі мен анам үйден шығарған жоқ. Бір сол себепті мен жаңағы қалай айтсам болады сізге, мен соны мен қызды қырық үйден тыйым дегенде ашып анық осы жалпы қазақ халқына түсіндірсеңіз екен. Себебі менің анам өзі жаңағы қызды қырық үйден тыйым дегенде мені общем жалпы тыйып тастаған. Мен осылай бағыма шылмай үшінші рет тұрмысқа шықтым енді қазіргі уақытта. Сонда анаңыз бірінші рет тұрмысқа шыққанда өзі таңдап берді ма жігітті сізге? Жоқ, өзі таңдаған жоқ. Мен алып қойдым, енді ол жігітті танымаймын, алып қашып кетті. Алып қашып кетті, содан мен онымен бір ақ ай ғана уақыт өмір тұрдым. Бір айда мен үйіме қайтып кеттім. Онда да тоже қыз жарайды, енді қайтып келген қыздың несі жаман деп үйде отырдым. Екінші рет тоже мен енді онда да танымаймын, бірақ нағашы, мамамның нағашылары болып біліп, сол жігіт жаңағы сырттай танып алып қашып кетті. Онда да бағым ашылған жоқ, онда үш жыл тұрдым, бірақ жаңағы енді көп зорлық зомбылық көп көрдім жолдасымнан. Енемнен атам болған жоқ. Қазір жағдайыңыз қалай? Қазір енді құдайға шүкір өзім жүрдім, сөйлестім, сүйдім, и қазір жолдасыммен бірге тұрып жатқан жайым бар, бір балам бар қазір. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Бақытты болыңыз демек біз сізге. Роза апай, айтып кетсеңіз, қызды қырық үйден тыйым дегенді ашып, мысалы мағынасын түсінбей жатқан адамдар да бар екен. Енді қызды қырық үйден тыю дегенде үйден шығармай қою емес қой оны. Қызға жаңағы артық сөйлемеу, қырық үйден тыю деген соң үлкенді сыйлау, құрметтеу. Жаңағы осы келін боп баратын адамға да осы керек қой. Сыйластық дегенді ол қырық үйден тыю дегенге бұл бала ойлап тұр, мен үйден шықпай қалдым, мен ештеңе көрмей қалдым деп. Ол қырық үйден тыюға жатпайды ол. Демек анасы солай ойлап тұр. Иә, бұл енді бұл баланың өзі солай ойлап тұр, мені ешқайда шығармай, мен ештеңе таңдай алмадым деп. Бір жағынан енді барған екен, жаңа алып қашқан екен, ұнатпаса қайтып келуге болады ғой. Осы күнгі заманда қайтып келіп жатыр ғой. Мысалы әйел болмай ақ сол күні қайтып келуге болады, тұрмай ақ оныменен. Бұрында болған бізде онда қайтып келген қыз жаман деп айтатын. Енді қызға жаңағы 15-16 жас кезінде де айтып жатады ғой, сен бір әулеттің келіні боласың, жаңағыдай салт дәстүрді білуің керек деп. Иә, барлық жағдайды үйрету керек қой анасы. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Өзіңіз сізге рахмет. Өте жақсы программа көтеріп жатырсыз, өте жақсы тәртіп көтеріп жатырсыздар. Осы сұлуға хабарласыңыз. Мына оның қандай сұрақ айтады? Қызды қырық үйден тыю дейді, одан қалды қара қылдан тыю деген бар. Сіздерде қызық сөйлейсіздер. Мен оралманмын,
мен тигер қасын тұрам, атымақ қожа болады. Дегенмен де, мен мұнда күзегінде бір келінмен бала ата енесін шекерді бағы атқан, осы тұрыс қалып көрген емесін. Егер тұрып қатын біреу ата енесін бағы атса, мен соң аяғы сүйіредім. Дегенмен де жаңа қызың шешесі айтады, менің әйелімнің анасы айтады. Айналайын деп үйленген деп қой. Сен сол кірдің ба, сол деп өлім шықсын деген. А бізде мына жерде көріп тұрған тәрбиенің басқаша. Сен қызың ондай қызың мұндай қыз жаңағы қызына тәрбиесін неге бермейді? Мүмкін бе тоқ қызың шешесі деген. Байланысыңыз үзіліп кеткен сияқты, иә. Мына жерде менің түсінгенім жалпы қыздың шешесі қызға мүмкіндік бермейді, сол жерде жаңағы тұруға да барлық нәрсесіне араласып отырады деп айтып отыр көрерменіміз. Расымен солай ма? Жоқ, енді кім қызын жек көреді дейсің? Үйретеді ғой, үйдегі тәрбиені үйретеді. Мысалы, жуынып жүр, киіміңді жу, ыдыс аяқты жу, үйіңді жина, таз ұста. Одан басқа не айтады енді? Роза апай, мысалы, мынандай мәселеде, мысалы, келін болып түскенде қандай да бір қиындық туып жатса, бірден анасына звондайды. Иә. Сол дұрыс емес. Сол дұрыс емес. Мүмкін осындай да бір себеп деп неге айтады? Өзінің жұртын ұмыту керек, бұның жұрты келген жері ғой. Осыдан тәрбие басталады. Осыдан ары қарай енді мысалы, келді ме ешқандай сырында, мысалы, айтпау керек ол ешқандай сырына. Ата-анасы ол қанжатқан мен іштен шыққан қызы ғой. Ол да уайымдайды, қызым қалай жүріп атыр екен деп. Жақсы, бәрі жақсы десін, көңілді болу үшін әке-шешесі. Бірақ енді не көріп жатыр, оның бәрін жасыру керек қой. Ол жасырмаса семья бола ма мысалы? Соның кейін мысалы жаңағы бала айтып жатыр, мен үш рет тұрмысқа, жақсы көріп тұрмысқа шықса, жаңағы жүріп-жүріп махаббат болу керек, жақсы көріп тұрмысқа шықса, әйел де көнеді, еркек те көнеді. Рахмет, Роза апай. Енді Жемшан апай, айтыңызшы, Роза апай айтып жатыр жаңағы, анасына айтпау керек, иә? Сіздің ойыңыз қандай? Үйде болып жатқан барлық мәселені айтпау керек пе? Роза апай өте дұрыс айтты. Үйден қоқысты сыртқа шығармау керек мүмкіндігінше. Неге қазіргі заманда сондай нәрселерді жасыру керек? Неге жасырын ұстауымыз керек? Өйткені енді шектен шыққан жағдайда айту керек шығар, бірақ енді күнделікті күйкі тірлік барысындағы ұсақ түйек дүниені егжей-тегжей өз анасына жеткізе берсе, онда анасының жаңағы құдаларына деген көзқарасы, құдашаларына деген көзқарасы өзгереді. Көңілі суи бастайды, менің қызыма дұрыс қарамайды ғой, дұрыс қарамайды екен ғой, мен үлпілдетіп әлбештеп өсірген қызыма деп ойлауы мүмкін. Сондықтан да жаңағындай ұсақ түйек дүниені анамызға жеткізуден аулақ болсақ, семьяда берік боламыз деп ойлаймын. Енді Жемшан апай, айтыңызшы, жалпы бұрындары қайын сіңілі мен жеңге кәдімгідей сырласып, иә, осындай бір анасына айта алмаған сырын жеңгесіне айтатын, иә. Қазіргі кезде енді ондай жоқ. Бұрынғы кезге кішкене не дейікші, көз салмақшы. Енді ертерекке сәл көз жүгіртетін болсақ, қыздың тәрбиесінің қалыптасуына анасынан кейінгі үлкен рөлді жеңгесіне жүктеген. Оны аталарымыз да қыздың әдеп ибасын жеңгесі арқылы қалыптастырып отырған. Қызды, бойжеткен қызды жеке жібермей, оңаша қалдырмай, жиын тойға, ойын сауыққа жеңгесімен бірге қосып жіберіп отырған. Енді анасы әрине ақылшы, анасы әрине дана көпті көрген адам. Бірақ бойжеткен қыздың жүрегінің түбінде бір құпия сырлары болады ғой. Соны жеңгесіне сенім артып айтып, жеңгесінің оған қосқан ақылын, кеңесін тыңдап отырса, жеңгесі де жаңағы қайын сіңлісін бауырына тартып, өзінің туған сіңлісіндей көрсе, яғни жеңгесі мен қайын сіңлісінің арасында бір керемет үйлесімдік дүние болса, ол қайын сіңлісі жат жұртқа барған кезде өзінің қайын сіңлісіне де сондай көзқараспен, сондай мейірімдікпен, сондай сыйласымдықпен қарайды деп ойлаймын. Енді қараңыздаршы, қазір жеңгелер көбінесе былай ойлайды. Мен енеммен жақсы болсам болды, қайын сіңілім ол кетеді ғой әйтеуір бір күні деген сияқты, иә. Жалпы бұл дұрыс емес пе? Бұрынырақта бүйткен ғой енді. Жаңағы
мына жігіт, мысалы, женгесімен сырлас болады таға, айтады женгесіне, осыры жігіт маған ұнайды, қалай сізге көзіңізбен қараңыз деп енді. Ол женге қарайды, ол енді өмір көрген ғой. Мынау қандай адам екен, қандай жер, бәрін тексереді ол, мысалы. Ертеңгі күні қыздың қайтып келмейтіндей, мынау сіңіп кетеді осыған дегендей ғып. Ертең қайынсыңызсы де келіп отырған өзіңізді жақсы емес қой. Сондықтан сол жерге сіңісіп кететіндей ғып, сондай күйеу бала женгенің өзі де таңдауы мүмкін, мысалы. Мына осы ұнайды, осы жігіт дұрыс, немесе мына жігіт дұрыс емес саған, мынаумен сен тұра алмайсың деген сияқты, сондай жаңағы не беріп отырады, бағыт беріп отырады. Сырлас болған өте жақсы деймін. Өзімде мен енді жеңгелермен сырлас болдым. Мен енді осындай жігіт маған айтты, жақсы ол, тәрбиесі жақсы ғой. Айтып отырасыз. Деп, сөйтіп айтып отырасыз. Сіздің ақылыңызды тыңдаушы ма еді? Айтқан ақылыңызды? Жоқ, менің ақылым емес. Мен өз жеңгеме айтатынмын. Қыз кезімде өз жеңгеме сырымды айтатынмын. Осындай жігіт келіп жүр деп айтсам, ол жақсы, ол бала жақсы, немесе қош ана баланы тағы біреуді айтсам. Демек, сіз жеңгеңізге сеніп, құпияңызды сақтай білетін, сыр ақтара білдіңіз. Ал енді қазір мүлде басқаша. Қазір жеңгелеріне айтпайды, тіпті аналарынан ұялмай барлық сырды аналарымен бөлісіп жатады қыздар. Аналарымен бөлісіп жатады, үйге әкеп таныстырып жатады, ол үйлене ме, үйленбей ме, шатағы жоқ, тура соған мен қарсымын. Оның себебін айтайын, мен осы жерде бір сөз қоссам бола ма? Оның себебі қазіргі кезде жоғарғы сыныптың оқушылары, немесе жаңағы үйінен 40 қадам жыраққа кеткен қыз бала, көшеден тәрбие алады. Көшеден жағымсыз тәрбиелер алады да, соны өзінше дұрыс деп есептейді. Жат босаға барғанда сол тәрбиені бірге ала барады. Яғни ортаға да байланысты. Иә, сол тәрбиесін жаңағы жеңгесін айналып кетіп, анасына жігітін әкеп таныстырудың өзі дұрыс нәрсе емес. Оған жеңгелер араласу керек деп ойлаймын әріде. Бұрынғыдан келатқан жеңгетай ырмағайда, сол қазір бізде жоқ болып кетті. Конфуций айтқан ғой, ұлтты жоғалтқын келсе, алдымен оның дәстүрін жоғалт деген. Сол бір дәстүрлі тәрбие бізге қазір жетіспей ма деп ойлаймын. Рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Тыңдап отырмыз сізді. Алла, қайырлы кеш қазағыны, қайырлы кеш жетісу арнасы. Мен сағаларынан қазіргі интернетке байланған заман болды ғой. Жаңа қазіргі қыздарға ата-анасына емес, анасына емес, жеңгесіне емес, интернеттегі интернеттен танысатын, интернет арқылы тұрмысқа шығып жатқан қыздар, қыз келіншектер көп қой енді. Соларға көзқарастарыңызды айтып өтсеңіздер, қалай қарайсыздар оған? Рахмет, хабарласып өз ойыңызды, өзіңіздің сұрағыңызды қойып жатқан. Жаңа бас кезінде сөйлегенде мен айтып кеттім, сым заман деп. Сым заманың осы интернет қой мен екен. Бұл интернетпен танысқан деген өте қате нәрсе бұл. Өте қате нәрсе, қателеседі, өте қателеседі. Содан бараттағы ажырасу деген көп болу, осыдан болып жатыр. Ертең бірін-бірі білмейді, қандай жерге баратын білмейді, ол адамның қандай екен деп білмейді. Даже өзін сеніп тапсыратын адамның қандай екен деп білмей барып жатыр. Осыдан баратта ажырасудың көбейі осыдан болып жатыр. Рахмет, Роза апай. Бізді дәл қазір кезекті бейне сюжетке берейік, шодан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Қазақ қызы бар үйдің бізі бар дейді. Себебі жаңа түскен келінді түртпектеп отыратын сол үйдің қыздары. Қыз тәрбиесінде жеңгенің рөлі ертеде ерекше орын алса, қазір жеңге мен қайынсіңілі арасы алшақтап, ибалы сыйластықтан ажырап кеткендей. Олай дейтініміз ұлдары үйлі болып, қыздары оң босағада отырған отбасыларда келеңсіз жағдайлар көп кездеседі. Олардың тіл табысып, ортақ шешімге келе алмауы көңілге кірбің түсірері анық. Ал шаңыраққа түскен жас келін мен қайынсіңілі тез тіл табысып, сырлас құрбыға айналғаны отбасындағы берекені нығайтатыны сөзсіз. Жат әулетке қалай үйренемін деген жас келінге қайынсіңілінің көмегі қажет ақ. Сәйкесінше, олардың қабағын бағып, ойында жүрген күмәнді сейілтуге жеңгенің жылы сөзі жетіп жатыр.
Бүгінгі қоғамда ана қызына, жеңгеннен үйрен, жанында жүріп жәрдемдес деп, айтуы сиреп кеткендей. Себебі бүгінгі бұл жеткен ертең бір шаңырақтың ұйытқысы, отанасы, елдің келешегі. Бүгін сіздің жеңгеңіз болса, ертең өзіңізде бір әулеттің келін атанасыз. Үйренгеніңізді үйретесіз. Сол себепті бар мүмкіндікті пайдаланып, жеңге тәлімін алуға тырысу керек. Ардақ тағайын, біз хабарымызды жалғастырамыз, сыралғы тікелей эфирде өтіп жатыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Қызы бар үйдің, бізі бар» деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Енді сюжетте де айтып жатыр, я, женге барынша қайынсыңысыне қамқор болып, білгенін үйрету керек деп жатыр, я. Енді қазіргі кезде қайынсыңлы деген женгенің жаңаға айтқанын тыңдап, соның айтқан ақылын тыңдай қояр мекен? Мысалы, yeah. Оны басқалай түсіну мүмкін олар, я? Міне жаңағына сюжетті көріп отырмыз ғой. Жаңа қыз ана сол үйдің күңі сияқты көріп тұр жаңағы женгесін. Енді бұны шешесі. Ене, қыздың шешесі, жаңа келіннің енесі үйдегі тәрбиелеу керек. Е, қарағым, сенде осы сияқты біреудің үйіне барасың, біреудің босағасына. Сол, сен бұл да сенің ағаңа әйелі болып келіп отыр. Сен қайта көмектесіп, үйренбейсің бе осыдан, қарағым. Ертең барғанда сенде осының істегенін істейсің. Деген бір ауыз сөз жетпей тұр ғой бізге, иә, сонда жаңағы ененің жаңа қыздың анасы келіннің енесінің сөзі жетпей тұр. Енді жемшіні айтыңызшы, өзіңізде жеңгелеріңіз бар ма? Сіздер қалай өстіңіздер, қалай тыңдадыңыздар ма жеңгелеріңіздің айтқан ақылын? Мен өзімнің ұшқан ұямда жалғыз ұл, 6 қыз болдық. Жаңағы жеңгеміз келін болып түскен кезде анамыз айтқан, 6 қайынсыңыл деген оңай емес. Жат жұрттан келген бала. Сендер енді, біз енді ол кезде студент болдық Алматы шаһарында. Сендер енді келген кезде маған сыйлық әкелмесеңдер де, жеңгеңе бір крем әкеп беріңдер, осы жеңгеңіз сыйлаңдар деп, сондай бағыт-бағдар қойған болатын. Бұл жерде анаңыздың, иә, бұл жерде енді анамның рөлін айтқым келіп тұр. Содан мені жалғыз жеңгем қазір менің ақылшым. Қазір 35 жыл мені сыйластықпен жақсы қарым-қатынаста өмір сүріп жатырмыз жеңгемізбен. Енді қазіргі жеңге мен қайынсіңілдерге айтарларыңыз бар ма? Мысалы, біздің экранның ары жағында қаншама миллиондаған көрерменіміз отыр, иә. Осындай әрбір отбасында осындай жаңағы кикілжіңдер бар, иә, мысалы. Соны қалай шешеміз, не істейміз деп отырғандарда, мысалы, қиналып жүрген көрермендеріміз бар шығар. Соларға айтарларыңыз болса. Енді мына шаңырақта береке бірлік болу үшін үйде бәрі тату-тәтті болу керек қой. Сондықтан да қайын сіңілмен болсын, қайын апамен болсын, қандай күнде де келін тату болу керек. Қайын сіңілде ойлау керек, ертеңгі күні бір үйге барып келін болып, осы келіннің күні өзіне де түсетінін. Сондықтан да сол түсінікті ойлау керек қой кішкене. Ертеңгі күні сондай болатынын өзінің де. Сондықтан да енді сырлас болып, бір-бірменен жаңағы ертеңгін ол басын ауыртпалық түссе де шешесін айтпай, жеңгесіне де звандап айтуы мүмкін ғой. Мен өстіп отырмын, мысалы, ақыл сұрау. Ол ақыл сұрау жаңағы, не жасау емес. Өстіп отырмын, менікі дұрыс па, осылай мен ренжіп отырмын деп бір ауыз сөз айтса да, жеңгесімен сырласса да. Оның өзі жеңілдік боп қалады ғой өзіне. Жеңгесімен ара-қатынасы дұрыс болмаса, ол ертеңгіні кеткен қыз жеңгесіне қалай хабарласады? Бірдеңкені сұраудың өзі ол үшін бір қиын болатын шығар. Үйінде ондай тәрбиені береке бірлікті көрмеген адам ол барған жерінде де ондай бола алмайды. Барған жерінде де қанша тәрбиелесе де, әгі ұшқанда нені көрсең, яда не көрсең, ұшқанда соны көрсең, ұшқанда соны лерсің дейді ғой. Сонда енді өзі береке бірлігі өзінің шаңырағында болмаса, жеңгесімен сыйласы болмаса, барған жерінде қайынсыңлысымен қайтып сыйлас болады ол. Барған жерінде қандай береке бірлік болады, ол тәрбиеге де көнбейді, оны көндіру де қиын болады. Енді Роза апай, дұрыс айтып отырсыз ғой, жалпы қайынсыңлылердің құлағын алтын сырға осы сөзді жақсылап тыңдасын сіздің, иә. Енді мысалы, орнын білмей жүрген жеңгелерге айтарымыз қандай? Жалпы қазіргі келіндерге не айтасыздар?
Енді қыз бала біздің қоғамымыздың белді де белсенді мүшесінің бірі. Өйткені қыз бала тіршіліктің бастауы, қыз балаға жаттұрттың босағасын аттап барған кезде үлкен үміт артылады. Сол барған жұртының, қайын жұртының бір туын биікке желбіретін, өзінің көркем мінезіменен қайын сіңлеріне үлгі болатындай қыздарымыз көп болса екен деп тілеймін. Қандай жағдай болмасын көңілін табу керек деп отырсыз ғой, иә? Әрине, әрине. Өзімде біреуге жеңгемін, өзімнің де қайын сіңлілерім бар. Ешқашан алдынан не қайындарым, не қайын сіңлілерім кесте көлденең өткен жоқ. Жеңеше деп айтады барлығы. Сонда өзің жақсы болсаң, барлығы жақсы болады дейсіздер ғой, иә? Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирге қосайық. Саламатсыз ба, көрермен? Сіздің ойыңыз қандай бүгінгі тақырыпқа байланысты? Тыңдап отырмыз сізді. Айта беріңіз, бола ма? Болады, болады, тыңдап отырмыз. Теледидардың дауысын басып қойыңызшы, көрермен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Теледидардың дауысын басып қойыңызшы, көрермен. Бізге тікелей байланысқа шықсаңыз телефон арқылы. Саламатсыз. Сарауға деген мені көріп отыр едім. Аха. Мен кеше ғана осы үш айдың ішінде бір келін алдым да, арал жақтан. Сол анасы дұрыс емес енді. Қызын өліме қарай тартады. Мен балам үшінде жүр соны, бірақ анасы түсінбейді, өліме қарай тартады. Бұл қалайша мен түсіне алмадым осыланы. Не деп айтады көрермен? Анығырақ сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз, бізге түсініксіз болып жатыр. Бүгінгінде осы екі айдың ішінде бір келін алып едім. Келін алдыңыз. Сол бірақ, иә, алған келінім кетіп қалды. Кетіп қалды. Сіз бұған анасын кінәлап отырсыз. Иә, мен түсіндіріп бай, екеуі екі жақ болып тұр. Онда да екеуі нарыққа нарыққа десек, ол түсінбейді да анасы. Қызым өліме қарай тарта береді. Көрермен, енді қандай жағдай болмасын, бір жақтан кінә болмайды. Сіз мүмкін өзіңіз бір нәрсені дұрыс істемеген боларсыз. Өзіңізден кінә іздеп көрдіңіз бе? Әрине, кінәм менде бар шығар, бірақ мен енді шамаға үйреттім, бірақ дұрыс істеуге несі жоқ, істемейді, жата береді. Кішкенемнің көрін жоқсы келмейді, ештеңе істегісі келмейді. Иә. Үй шаруасын мүлде істегісі келмейді. Иә. Үйретіп көрдіңіз бе өзіңіз? Қолымда айтсам, мен керісінше енді анасына айтып бір екі рет айттым. Сөйтіп ол анасы да керісінше түсінеді. Енді өзіңіз айтпай жаңағы көрсетіп көру керек еді. Жаңағыдай мың рет үйреткенше бір рет көрсеткен артық деп жатады ғой. Көрсетіп көрдіңіз бе? Мен қайтып нені көрсетіп? Үйдің шаруасын жаңағыдай. Үйдегі бар жаңа жұмысты. Көрсетіп тәртіп сынау жүрді, өзім істегенімді көрсін, осы істесін дейін, бірақ сол наралы істемейді. Әрігі жалынып, әңгімемді айтам, ақылымды айтып, түсіндіремді атта қойдым. Енді оқырына онлайн деген оқу бірек деме ғой, онлайнға кетті, 10 күн деді, 15 күн деді, бір ай деді, өзі екі ай айтты. Енді балам барып қайтайық десе, анасы қайтпайды, ноябрьдің аяғында да болады, декабрьде де болады дейді. Рахмет, көрермен. Рахмет, біздің жаңадың қазіргі заманда балалар басқа сіңісіп кетуі оңай емес келіп. Роза апай. Кеше ғана түсесіп, мынау сүйтпей қойды деуге болмайды. Үйрету керек дейсіз ғой. Біздің хабардың аяқталуына бір минуттай уақыт қалды, хабарымызды қорытындыласақ бір-бір ауыз сөзбен. Мен енді ойлаймын, балаң жақсы көріп алып келсе, сен балаңды жақсы көрсің, келінді сен де жақсы көресің. Келінің балаңды жақсы көрсе, ол бәріне төзет дейм. Солай болсын деп ойлаймын. Бір-бірін бәрі жақсы көрсе екен дейм. Рахмет, Роза апай, Жемшін, өзіңіз бірек ауыз. Айтарлықтай көзге көрінбейтін, айтарлықтай салмағы жоқ сияқты болса да, қайын сіңлі мен жеңгенің арасында қарым-қатынас бүкіл бір әулеттің әлеуетін көтеруге үлкен маңызды рөл атқарады деп ойлаймын. Негізіне келгенде өзі жақсы адамға әрқашанда бір кісілік орын бар. Рахмет, енді бүгін студиямызға келіп осындай әңгіме
Әселіңгіне айтқандарыңыз ауыз білдіреміз. Қымбатты көрермен, біз ол хабарымызды аяқтаймыз. Жалпы женге мен қайынсыңлы арасында шынайы қарым-қатынас болса екен, деп бүгінгі хабарды аяқтаймыз. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.